Қазіргі әлемде цифрлық технологиялар ел экономикасын дамытуда маңызды рөл атқарады. Олардың бірқатар артықшылықтары бар. Атап айтқанда, халық пен бизнестің мемлекеттік қызметтерге қол жеткізуін оңтайлату, ақпарат алмасуды жеделдету, жаңа цифрлық өнімдерді жасау. Цифровизация в сфере образования в Казахстане является одним из ведущих трендов. Также является глобальным трендом и ориентирована прежде всего на развитие информационной культуры в современном мире. Мероприятия, реализуемые в рамках программы «Цифровой Казахстан», помогают прежде всего повысить качество образования путем внедрения цифровых технологий во все сферы нашей жизни. Облыстың білім беру жүйесінде білім беру процесін жақсартуға бағытталған бірқатар іс-шаралар іске асырылуда. Ол ақпараттық-коммуникациялық инфрақұрылымды жаңғыртуды, мемлекеттік қызметтерді автоматтандыруды, Wi-Fi, цифрлық білім беру контентін енгізуді, IT-мамандарды даярлауды қамтиды. В целях решения проблем очередности в детской дошкольной организации и автоматизация процесса формирования и функционирования очереди и выдачи направлений во всех организациях дошкольного образования внедрена система автоматического распределения очередности и выдачи направления в детские сады. В 2021 году с помощью автоматизированной программы с 1 января выдано более 9500 направлений. Кроме того, с 2019 года автоматизирована государственная услуга «Прием документов и зачисления в организации образования, независимо от ведомственной подчиненности» для обучения по общеобразовательным программам начального, основного среднего, общего среднего образования. Бұл қызметті атанылар электрондық цифрлық қолтаңба арқылы www.egov.kz электрондық үкімет порталынан алады. Өтініштерді беру 24/7 режимінде жүзеге асырылады. Осылайша ата-аналарда жұмыста немесе үйде бола отырып, онлайн режимде мектепке өтініш беру мүмкіндігі пайда болды. 1 сәуірден бастап 19,5 мыңнан астам бала электронды түрде қабылданды. Барлық 647 орта білім беру мекемесі күнделік кезет бірыңғай ақпараттық жүйесіне қосылған. Бұл мектептердің жалпы санының 100% құрайды. Жүйеде 25498 мұғалім, 192461 оқушы және 154704 атана жұмыс істейді. В области реализуется инициативный проект партии «Нур Отан» «Бесплатные IT-классы для детей», целью которого является мониторинг ведения элективного факультативного курса по обучению IT-компетенциям. Восточно-Казахстанская область стала безусловным лидером по количеству открытых IT-классов. На сегодняшний день ведется работа по дооснащению IT-классов в 280 полнокомплектных средних школах электронными конструкторами «Матрешка Y» и комплектами беспилотной летательной техники. Разработан комплексный план развития IT-классов в организациях образования на 2021-2023 год, целью которого является углубленное изучение компетенций программирования, 3D-моделирования, робототехника в организациях образования, совершенствование программы обучения в IT-классах до оснащения дополнительными оборудованиями, повышение квалификации педагогов, участие школьников и студентов в областных, республиканских, международных чемпионатах, фестивалях и хакатонах. В рамках государственной программы «Цифровой Казахстан» на базе инвестиционного центра Акимата области работает инновационный центр «Жастартайм», целью которого является стимулирование инновационных идей среди школьников, развитие творческого потенциала и навыков бизнес-моделирования. Инновациялық орталықта Өскемен қаласының оқушылары 2D, 3D графикамен жұмыс, бағдарламалау, бейнемонтаж бағыттары бойынша мемлекеттік және орыс тілдерінде курстан өтеді. Курстар мектептен өзгеше арнайы модульдік оқыту бағдарламасы бойынша әзірленген. Және оны Дәулет Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан техникалық университетінің профессор-оқытушылар құрамы жүргізеді. Биылғы оқу жылында «Жастар Тайм» инновациялық орталығының 45 түлегі 3 бағыт бойынша курсты аяқтағаны туралы сертификат алды. Ежегодно среди учащихся проводятся чемпионаты, IT-фестивали и хакатоны.
Так, с 8 по 9 апреля 2021 года был проведен онлайн-чемпионат Skills for Geeks среди школьников 5-11 классов по компетенциям программирования, 3D-моделирования и робототехника в возрастных категориях 10+ и 14+. Чемпионат балалардың шығармашылық, зияткерлік қабілеттерін дамыту үшін жағдай жасау, қабілетті және дарынды оқушыларды анықтау, нақты кәсіби жағдайларда міндеттерді практикалық шешу дағдыларын игеру мақсатында өткізіле. Чемпионатқа 25 құрама командадан 300-ден астам оқушы қатысты. Олар жарыстың аудандық, қалалық кезеңінің қорытындылары бойынша анықталды. В общекомандном зачете возрастной категории 10+, места распределились следующим образом. Третье место – сборная Глубоковского района. Второе – команда областной специализированной IT-школы-лицея. Первое – сборная команда Тарбагатайского района. В общекомандном зачете возрастной категории 14+, третье место заняла сборная команда района Алтай, второе – сборная команда Глубоковского района, первое – сборная команда города Усть-Каменогорск. Жыл сайынғы 8-ші New Generation IT фестивалі облыс мектептерінің оқушылары мен колледж. Жоғарғы оқу орындары студенттері арасында New Generation үздік инновациялық идеялардың қашықтан өткізілетін облыстық конкурсы атауымен онлайн форматта өтті. 2021 жылғы 22 сәуірде облыс мектептерінің оқушылары мен Шығыс Қазақстан облысы студенттері арасында New Generation үздік инновациялық идеялар конкурсының іріктеу туры өткізілді. Конкурс дарынды балалар мен студенттерді анықтау, ғылымның, техниканың және өнеркәсіптің түрлі салаларында мектептегі инновациялық жобаларды қолдау және дамыту үшін жағдай жасау мақсатында өткізіледі. По результатам оценивания работ экспертной комиссии были отобраны 41 лучший проект. Второй тур состоялся 5 мая 2021 года в режиме онлайн. По итогам оценивания конкурсных работ экспертами определены победители. В номинации «Лучший IT-проект» обладателем гран-при стал студент Усть-Каменогорского высшего политехнического колледжа Казанцев Егор с проектом «Виртуальная лаборатория по биологии для школьников. Исследование местной экосистемы». Первое место занял проект Омархановой Аружан из Айнабулакской средней школы Зайсанского района «Создание мультфильма с помощью 3D-моделирования». Ученики средней школы имени Толи Убекова Урджарского района Сагатпек Ринат и Мукашев Бекнур представили проект «Доступный биогаз», который был создан специально для мониторинга температуры воздуха, влажности и уровня газа с использованием платы Arduino Uno. Ребята, достойно защитившие свой проект, заняли почетное второе место. На третьем месте расположился проект Кожабекова Руслана и Абельмажинова Нурбека из средней общеобразовательной школы-лицея номер 38 города Семей. Ученики представили проект 3D-моделирования автоматизированной парковки. Сондай-ақ көрермендер көзайымы жүлдесі номинациясы бойынша үздік IT-жобаға онлайн дауыс беру қорытындысы шығарылды. Жеңімпаздар Шығыс Қазақстан облысы білім басқармасының ресми YouTube арнасында өткен онлайн дауыс беру арқылы анықталды. Дауыс беру қорытындысы бойынша Катонқарағай ауданы Үлкен Нарын орта мектебінің оқушылары Данил Руденко мен Максим Крохиннің бейнелер легінде тұлғаларды тану жобасы жеңіске жетті. Сондай-ақ конкурста ең жас қатысушылар болды. Шығыс Қазақстан облыстық білім басқармасы дарынды балаларға арналған валеологиялық мамандандырылған мектеп кешенінің оқушылары Филимонова Дарья, Валиев Родион, Олейник Платон, Воеводин Глеб, Сохин Марк, Өтеген Тайса, Kids Skills номинациясына ие болды. С 13-14 мая 2021 года был проведен дистанционный областной IT-хакатон «Жастар Тайм» среди школьников, студентов региональных вузов и организаций ТИПО. Хакатон проводился в целях привлечения школьников, студентов колледжей и вузов к созданию инновационных решений для региона, повышению интереса и вовлеченности молодежи к обучению в области информационных технологий и развития IT-навыков, формирования высококвалифицированных кадров в IT-сфере. По итогам оценивания конкурсных работ экспертами определены победители.
Гран-при среди школьников возрастной категории 14+ заняла команда Next КГУ средняя школа номер 4 имени Сагадата Нурмагомбетова, город Усть-Каменогорск. Первое место заняла команда Stars КГУ Георгиевская средняя школа Жарминского района. Второе место заняла команда L КГУ Экономический лицей города Семей. Третье место заняла команда Алтай КГУ Школа-лицей город Алтай района Алтай. Гран-при среди студентов возрастной категории 16+ заняла команда «Жастар» ВКТУ имени Серикбаева. Первое место заняла команда «Тим ИКЮ» ВКУ имени Аманжолова. Второе место заняла команда «Сайберполитехник» Усть-Каменогорского высшего политехнического колледжа. Третье место заняла команда «Real the Lot» Казахстанско-Американского свободного университета. Оқу жылы барысында облыс мектептерінің 5 пен 11 сынып оқушылары арасында робототехника бойынша смарт сарбаз конкурсы. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай облыс мектептерінің 5 пен 11 сынып оқушылары арасында үжді модельдеу және үжді баспа бойынша жас талап облыстық байқауы. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған облыс мектептерінің 5 пен 11 сынып оқушылары арасында «Менің отаным Қазақстан» бейнероликтері конкурсы. Облыс мектептерінің мұғалімдері арасында IT-мұғалім 2021. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай 5 пен 11 сынып оқушылары арасында жасыл мектеп. Облыс мектептерінің 8 пен 11 сынып оқушылары арасында жасанды сана 2021. Облыс мектептерінің түлектері арасында «Рахмет мектеп» конкурстары және «Векскот» VR-платформасын пайдалану арқылы робототехника бойынша оқушыларға арналған онлайн чемпионатты ұйымдастыру және өткізу тақырыбында практикалық онлайн семинар өтті. Участие в данных конкурсах дает возможность детям заниматься творчеством, осваивать навыки, которые пригодятся в жизни, для общего развития, получать признание, общаться с интересными людьми. В процессе совершенствования национального образования с каждым годом все большую роль приобретают современные технологии, внедрение которых способствует модернизации и развитию образования, а также повышению качества подготовки будущих IT-специалистов.